Французский поцелуй? Не? Білмеймін дейсің бе? Кеше көрдің ғой. И целуй меня везде, 18 мне уже. Қазақстанға 5 Франция сият дейміз. Кеше 8-і сыйып кетті ғой, смело. 8-де 0? О май гад! Ямайка айналайын екен ғой. Женя, блядь, выпивать надо! Айта беріңдер. Ақкөңіл сборный орталығы. Бәрін жасаймыз. Не? Әлем чемпионатына досрочно шыққымыз келеді? Болды ғой, бәрін жасаймыз. Алло, Мбаппе. Я, Мокин қатыспайды ертеңгі матчқа. Не? Ұлттық құрамада алғаш рет покер жасағым келеді? Болды ғой, бәрін жасаймыз. Бесплатно. Өйткені біз ақкөңіл сборный орталығымыз. Адал және ақ көңіл болу. Неге намыспен ойна дей бересіңдер? Намыс біздің бойдан, намыстан жаралған деген әнұранмен бірге кеткен. Намысқа тырысып дүзу пас бере алмайсың. Намысқа тырысып защитада өткізбеуге тырыса алмайсың. Қоянды қамыс, жігітті намыс, ал намысты біздің футболшылар өлтіреді. Ай, жарайды, зато Париж көріп қайттыңдар. Неміс порносын көрдім. Ағылшындардың да. Француз порносы қалай екен? Ауыр. Бля, айттық қой тех поражение ала салыңдар деп. Бостан боса өре болмай. Мына шөтпен даже 2-3 матч тех поражение алуға болады. Честь и гордость не позволяет. Честь емес, француздар не позволяет. Не позволяю, ма. Жігіттер, ел намысы сынға түскенде жанымызды салып, жүрекпен ойнайық. Әруақ! Бірден айтып қояйын. Мбаппенің футболкасы менікі. Жоқ, менікі. Кім ойлаған? Бүркітті тауық зорлайды деп. Кім ойлаған? Покатилов покатился болады деп. Кім ойлаған? Жарымбетов 10-ші нөмірді алады деп. Кім ойлаған? 10-ші нөмір ұлы нөмірі. Мұны кез келгеніне бермейміз. Дәлелдесін, алады. 10-ші нөмірді мәңгілікке Мессидің атына жазып қалдырамыз ба? Так, 10-ші нөмір. Кімге береміз оны? Біреуіне бере салшы. Жарымбетов па соған. 13 жыл шыдаған антирекорд ақыры бұзылды. 2005 жылы Түркияға, 2008 жылы Ресейге 0-6 жеңілген едік. Енді 0-8. Франция рекордын қайталауы мүмкін еді. Тағы 2 гол соққанда. 95 жылы олар Әзербайжанды 10-0 жеңген. Бізді дәл қазір түсінетін тек әзербайжандар ғана. Түсінем, бауырым, түсінем. Мбаппе 3-тістілер үшін алғаш рет покер жасап. Бензема дубль. Қос гол арқылы Франция құрамасының бомбардирлері тізімінде 5-ші орынға көтерілді. Бұл 35-ші голы. Давид Трезегені артқа тастады. Карим Бензема. Адрен Рабионда сыйлап жібердік. Шапан жау. Ырза болсын. Дебюттік голын соқты Франция құрамасы сапындағы. Шапан сыйлаудың орны ерекше. Гризман кешегі голын 2015 жылы терактіден көз жұмған құрбандарға арнады. Сол күні 130 адам бақилық қаттанған еді. Гризмандікі түсінікті, ал қалған үшеуіне не жоқ десе, голдар топырлатып. Короче, Франция әлем чемпионатына іріктеуде топтан бірінші орынмен шықты. Екінші орынға үмітті Финляндия мен Украина. Босния және Герцеговина бұл таластан ада. Соңғы орын әдеттегідей біздікі. Бермейміз ешкімге. Екінші орынға таласатын мүмкіндік болған. Бірақ қажет емес. Себебі біз екінші болғымыз келмейді. Екінші болмайық. Чё там? Мбаппе берді ма футболкасын? Ой, жоқ, бля. Көт не тықсын, емі. Бері қолыңды созмаған еңбектен тербеле билесін көзгелер бұл бетпен сөз берем ақталат маңдай тетерлеткен еңбектеп кел бері қолыңды созмаған еңбектен тербеле билесін көзгелер бұл бетпен сөз берем